Қарақ ауданында 21 жастағы жігітті атып кетті. Оқиға 2 қаңтар күні болған. Жараланған азамат аудандық ауруханаға жеткізіліп, онда алғашқы медициналық көмек көрсетілген. Алайда жағдайының ауыр болуына байланысты санавиация арқылы облыстық ауруханаға жеткізілді. Жәбірленушінің жақ сүйегі зақымданған. Полиция департаменті мамандарының айтуынша, күдікті ұсталып, уақытша ұстау изоляторына қамалған. Полиция қызметкелер мен күдікті ұсталып, уақытша ұстау изоляторына қамалды. Тергеу амалдары Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 99-бабымен жүргізілді.